Сіз білесіз бе, майба қалған кәсіпкердің қуанышы мен дүкенге барып қуыршақ алған қыздың қуанышының арасында айырмашылық жоқ. Сыртынан қарайтын болсақ жермен көктей, а бірақ ішкі халінде айырмашылық жоқ. Екеуінде де бір гармондар жүріп жатыр, бір сезім болып жатыр. Ендеше, қазіргі 21-ші ғасырдың үлкен мәселесі бұл бақыттың артынан қуып жүріп, бақытты боламай кету. Көптеген психологтар зерттеулері бар, көптеген статистика бар, көптеген талдаулар бар. Осылардың барлығын қорытындылай келе, мен сізге 10 бақытты болуға супер ұсыныстарды дайындадым. Бүгінгі рилста мен бірінші ұсынысты айтамын. Бірінші, бұл бақытты болғым келсе, бол. Бұл жай ғана сырттан келетін дүние емес, немесе іштен күтетін дүние емес, бол. Яғни әрекет, action, действие. Жеке өз басым бақытты боламын деп шешім шығарғаннан бастап, мен өте көптеген әрекеттер жасай бастадым. Зендім, оқыдым, сұрадым, тәжірибе алмастым. Салыстырмалы түрде 10 жыл алдыңғы Алмас пен қазіргі Алмастың арасында жер мен көктей нәтиже бар. Әрекеттің нәтижесі. Мен қазір бақыттымын деп айта аламын. Алланың қалауымен. Сондықтан бірінші ұсынысым бақытты болғың келсе, бол, жаса, ізден. Не іздейміз, не жасаймыз, қалай жасаймыз, ол сұрақтарды ұстаздан табамыз. Бүйтіп саусақпен көрсетпей қояйын, алдарыңызда бақытты шәкірттердің бақытты байқуатты ұстазы отыр. Сондықтан сізді бізбен бірге рухани дамуға шақырамын. Рухани бай адам автомат түрде ол бақытты адам. Ізгі ниетпен рухани ұстазыңыз Алмас ақын. Келескенше екінші ұсынысты алдағы уақытта айтамын. Сау болыңыз.